Номері бірінші дәріс. Тақырыбы компьютерлік жүйелер дамуының қысқаша тарихы. Жоспары бірінші. Электронды есептеуіш машинаның даму тарихы. Екінші. Электронды есептеуіш машинаның буындары. Үшінші. Компьютерлік жүйенің сәулеті. ИМ-нің даму тарихы. Есептеу құрылғылары пайда болмай тұрып, адамдар әртүрлі есептеуді жүргізу мүмкіндіктерін іздеді. Бұл үшін олар қол саусақтарын, тастарды, ағаш таяқшаларды пайдаланды. Олар тастарды үйіп, немесе қатарлап тізіп, есептеулер жүргізді. Заттардың саны жерге сызған сызықшалар мен ағаш таяқшалардан жасалған кертіктермен, немесе жіптерге түйілген түйіншіктермен есептелді. Ең ерте заманғы және бәрімізге белгілі есептеу құралдары есепшот болып табылады. Есепшоттың пайда болған уақытын осы кезге дейін ешкім айта алмайды. Деректерге қарағанда есепшоттың жасы 2000-5000 жылдар шамасында, ал пайда болған жері ертедегі Қытай немесе ертедегі Египет, тіпті ежелгі Греция болуы да мүмкін. Бұл санау құралын гректер мен батыс еуропалықтар абак деп, қытайлықтар сунпан, жапондықтар серобиан деп атаған. Бұл құралдар мен есептеулер оның шұңғыл тақтада орналасқан тастарды жылжыту арқылы жүргізілген. Есепшот Ресейде 16-17 ғасырларда пайда болған. 16 ғасырдың басында шотландиялық математик Джон Неппер логарифм түсінігін енгізді және өзінің логарифм кестесін жариялады. Екі ғасыр бойы әр елдің оқымыстылары логарифм функциясының негізінде жасалған есептеу құралын жетілдірумен шұғылданды. Тек 1761 жылы ғана ағылшын Робертсон жүгіртпесі бар навигациялық есептеулер жүргізуге арналған логарифм сызғышын жасады. Мұндай құрал жасау идеясын 1660 жылдары Исаак Ньютон ұсынған болатын. 1642 жылы француз математикі Блез Паскаль бірінші рет қосу машинасы деген атпен белгілі жетектер мен дөңгелектерден тұратын механикалық есептеу машинасын құрастырды. Паскальдың машинасында көп мәнді сандарды қосу мүмкін болды. 1694 жылы атақты неміс математикі Лейбниц Паскальдың идеясын дамытып, өзінің механикалық есептеу машинасы арифмометрді құрастырды. Бұл бағытта орыс өнертапқыштары Чебышев пен Однер көп еңбек етті. Есептеуіш техникалардың қарқынды дамуы 19 ғасырдан басталды. Адамсыз есептеулер автоматының авторы Чарльз Бэббидж еді. Оны қазіргі компьютердің атасы деп атайды. 1833 жылы ол бағдарлама арқылы басқарылатын аналитикалық машина жобасын жасады. Деректерді енгізу мен шығару құрылғылары болды. Басқару бағдарламасы перфокарта деп аталған қатырма қағаздардағы тесіктердің көмегімен кодталды. Дүниежүзі бойынша алғашқы 1846 жылы Бэббидж машинасына бағдарлама жазған Ада Лавлейс бірінші бағдарламашы деп саналады. 19 ғасырдың соңында американдық Герман Холлерит есептеуші перфорациялық машинаны құрастырды. Перфокарталар бағдарламаны көрсету үшін емес, сандық ақпараттарды сақтау үшін қолданылды. Ол 1880 жылы ақшта жүргізілген халық санағының құжаттарын санауға пайдаланды. Өз машинасының көмегімен Холлерит көп адамдар 7 жыл бойы есептейтін есептеулерді жасап шығаратын фирманың негізін қалайды. Кейін дүниежүзіне әйгілі компьютер шығаратын IBM фирмасына айналды. 20 ғасырдың бірінші жартысында радиотехника қарқынды дамыды. 1944 жылы американ математикі Говард Эйкен Гарвард университетінде бағдарлама мен басқарылатын релелік және механикалық элементтерге негізделген Mark I автоматты есептеуіш машинасын құрастырды. Электрондық шамдар алғашқы электрондық есептеуіш машиналардың техникалық негізі болды. Бірінші электрондық есептеуіш машина 1946 жылы Пенсильван университетінде жасалды. Оны ENIAC деп атады. ENIAC-тың
конструкторлары Джон Уильям Мокли және Джон Преспер Эккерт. ИНИАК-тың салмағы 30 тонна және оның 18 000 электрондық шамдары болды. Ол 1 секундта 5 000 қосу азайту амалдарын 300 көбейту амалын орындай алды. Алғашқы емдер тек бір данадан болды. Дамыған елдерде емнің сериал шығарылуы 1950 жылдары басталды. Бұрынғы кеңестер одағында бірінші ем 1947-1948 жылдары академик Сергей Алексеевич Лебедевтің басшылығымен жасалды. Электронды есептеуіш машинаның буындары. ЕМ-нің дамуын бірнеше буындарға бөліп көрек. Электрондық шамдар пайдаланылған ИНИАК және барлық басқа ЕМ-дер ЕМ-нің бірнеше буынына жатады. Бұл 1940-1955 жылдар. 1955 жылдардан бастап келесі екінші буындағы ЕМ-дер пайда бола бастады. Оларда электрондық шамдардың орнына жартылай өткізгіштер, транзисторлар пайдаланылды. Олар секундына бірнеше 10 мыңдаған операциялар орындады. Бағдарламалау тілдері Фортран, Алгол, Кобол қолданыла бастады. Интегралды схема негізінде құрастырылған ЕМ-дер бұл үшінші буындағы ЕМ-дер. Есте сақтау құрылғыларының жаңа түрі магниттік дискілер пайда бола бастады. 1971 жылы ақштың Intel фирмасы компьютердің негізгі бөлігі процессордың жұмысын орындауға қабілетті өте үлкен интегралдық схеманы алғашқы микропроцессор жасады. Оны қолданған ЕМ-ді дербес компьютер деп атады. Қазіргі кездегі ЕМ-дер бұл 4-ші буындағы ЕМ-дер. 1980 жылдан бастап ақштың IBM фирмасы дербес компьютер шығару бойынша дүниежүзілік нарықта жетекші болып саналды. Ал 1990 жылдан бастап Apple Corporation фирмасының Macintosh маркалы компьютері көпшілікке таныла бастады. Шаршылық сантиметрде 100 мың элементтері бар 5-ші буындық компьютердің элементтік бастауы өте үлкен көлемді интегралды құрылғы болып табылады. 1980 жылдары Жапон үкіметі және кейбір фирмалар жасанды интеллект, сараптау жүйесі және табиғи қарым-қатынасты пайдаланудың бастауы болуы тиіс 5-ші буынды компьютерлік жүйелердің құрылуының 10 жылдық бағдарламасын жариялады. Бұл бағдарламаны жапондық жариялау деп атады. Себебі қазіргі уақытта компьютерлік техника облысындағы аса маңызды рөлді ақша алып отыр. Ал қазір дербес компьютердің тағы 5 буынын алуға болады. Оған қосымша жедел жады, сымсыз байланыс, дыбыспен басқару, иісті сезу және тағы сол сияқты ерекшелігі болады. Компьютерлік жүйенің сәулеті. Компьютерлік жүйенің модульдік сәулеті бар. Жүйеде әрбір құрылғы контроллері деп аталатын басқару құрылғысы болады. Барлық модульдер жүйелік шина арқылы байланысқан. Олар жүйелік шина арқылы сигналдармен алмасады. Әрбір контроллердің жұмысын драйвер басқарады. Драйвер операциялық жүйенің бөлігі болатын мамандандырылған төменгі деңгейлі программа. Орталық процессор компьютерлік жүйенің командасын орындайтын құрылғы. Негізгі жад өңделетін деректерді сақтайтын құрылғы. Жүйелік шина компьютердің барлық модульдері жалғанған құрылғы. Ол арқылы сигналдармен алмасады. Мысалы, үзілістер туралы. Порттар компьютерге сыртқы құрылғыларды қосу үшін ұңғылары бар құрылғылар. Әрбір порттың өз контроллері бар. Компьютерлік жүйенің жұмыс істеуі. Аппаратураға модульдік тәсілдің артықшылығы орталық процессор жад пен сыртқы құрылғылар параллельді жұмыс істей алады. Әрбір құрылғы жұмысын арнайы контроллер басқарады.
енгізу шығаруды орындау қажеттілігі кезінде орталық процессор үзуді тудырады. Оның қорытысында операциялық жүйе шақырылады. Ол өз кезегінде үзіліске жауап ретінде сәйкесінше оның контроллерін белсенді ететін құрылғы драйверін жүктейді. Құрылғының әрбір контроллерінің компьютер мен құрылғының арасында ақпарат алмасу үшін қолданылатын арнайы жадысы, локальды буфері болады. Контроллер құрылғыға шығаруды бастау үшін алдымен орталық процессор берілген оперативті жад аймағынан құрылғы буферіне ақпарат жіберу тиіс. Ары қарай құрылғы контроллері буферден құрылғыға ақпаратты шығаруды орындайды. Мысалы, қатты дискінің берілген аймағына ақпаратты жазу. Ақпарат алмасу аяқталғаннан кейін контроллер операция аяқталған туралы процессорге хабарлай отырып, жүйелік шинада үзілу туралы сигналды жасайды. Қазіргі компьютерлерде үлкен көлемді ақпараттарды қайталап жіберуді болдырмау үшін DMA контроллер оперативті жадқа тікелей қолжетімді контроллерлер қолданады. Бұл контроллерлер құрылғымен алмасу кезінде өзінің арнайы жадысын емес, алмасу буфері орналасқан оперативті жады аймағын тікелей қолданады. Мына жерде бекіту сұрақтары көрсетілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.